Сонымен құрметті оқушылар, біз әрі қарай нұсқаны талдауды жалғастырамыз. Біз контекстке келіп жеттік е, былай дейді. Суда жақсы еритін өткір иісі бар, түссіз азатына, түссіз кристалды жылдам балқитын пикринг қышқылын алуда қолданылатын В затын қосқанда С заты түзілген дейді. С заты зенин реакциясы арқылы да Д затын алуға болады дейді. Кешірім өтінемін. С затын зенин реакциясы арқылы Д затынан да алуға болады, скорее всего. Зенин реакциясының нәтижесінде түзілген С заты бром суымен шабытты әрекеттесіп ақ түсті Е тұнбасын түзеді дейді. Сонымен қараңыздар. Бізде А затына жылдам балқитын пикринг қышқылын алудан қолданатын Б затын қосады. Иә, сөйтіп С затын алады. В общем, А затына қосады Б затын, нәтижесінде С заты түзіледі. Бұл бірінші реакция. Екінші реакциямыз, назар аударыңыздар. С затын Д затынан да алуға болады. Д затынан С затын алуға болады. Бұл реакция кімнің реакциясы деп аталады екен? Синий. Зенин реакциясы. Осы жерден ақ әңгіменің не туралы екенін түсініп алсаңдар болады. Одан кейін біздегі үшінші Б затынан не алуға болады екен? Пикринг қышқылын алуға болады екен. Пикринг қышқылы. Мен әдейі формулаларын жазып атқан жоқпын, өйткені сіздерге қазір түсінбеген жағдайдың өзінде де қалай жауап беруге болатынын айтып түсіндіремін. Одан кейін С затына Д затын алуға болады дейді. Зенин реакциясында нәтижесіне түзген С заты бром суымен шабытты әрекеттеседі дейді. Төртінші, яғни С заты бром суымен шабытты әрекеттесіп не түседі екен? Е тұнбасын түседі екен. Е тұнбасын. Енді егер де дым түсінбесеңіздер, қайсысын қайсы екенін білмесеңіздер, давайте сұрақтарға көшейік. Өйткені кейде контекстте сіздер дұрыс шешім қабылдай алатындай, қайсысының қайсы екенін түсінетіндей ақпарат болмауы мүмкін, яғни ақпарат жетіспеуі мүмкін. Сондықтан да біз ақпарат жетіспеген жағдайда оны қалай жауап беруге болады, соны сіздерге түсіндіріп берейін. Өйткені құрметті оқушылар, егер де 40 балдан химиядан аз қалғыңыз келсе, контексттен сіздер минимум 5-тен 4-еу алуларыңыз керек. Өйткені контексттің 5 сұрақтың біреуі ғана С деңгейінің сұрағы болады. Қалған А, Б деңгейінің сұрақтарын сіздер 100% алуларыңыз керек. Яғни 5-еуден 4-еу алуларыңыз керек каждый раз. Енді оны қалай жинаймыз? Біріншіден 26-шы сұрақты оқиық. С затына тән қасиет дейді. Бром суымен әрекеттесіп қара тұнба түседі дейді. Біз оны білмейміз, өйткені С заты бром суымен әйтеуір тұнба түсетінін білеміз, бірақ қандай тұнба екенін білмейміз. Лакмустың түсін көк түске өзгертеді дейді. Біз оны да білмейміз, өйткені біз С затының қандай формуласын да білмейміз. Әлсіз қышқылдық қасиет көрсетеді дейді, қышқылдармен әрекеттеспейді дейді. Енді қараңыздар. Біз 26-шы сұраққа жауап бере алмаймыз, өйткені С-ның не екенін білмейміз. Солай емес па? Номері 27-ші сұраққа көшейік. Мен сәл сіздерге дұрыс көрініп тұру үшін мынау біздің жазып алған ақпаратымызды мына жерге жылжытып қоямын. 27-ші сұрақ көрініп тұр ма оқушылар? Былай дейді. С заты бром суымен әрекеттескенде түзілген Е затының атауы дейді. Е затының атауы. Біз тағы да Е-нің формуласын білеміз, өйткені С-ны білмейміз. Бірақ 100% не бола алмайды? Соны алып тастайық. Қалай білесіңдер, қайсысы бола алмайды? Және оған аргумент келтіріңдер. Мынау шығар, мынау шығар деген базардағы әңгімені қою керек. Нақты әрқайсысын аргументпен айтыңдар. Мысалы, точно мынау болмайды. Себебі мынандай мынандай деп. Айтыңдаршы кәні, қайсысы болмайды оқушылар? Қайсысы 100% болмайды? Мынау схема көрініп тұр ғой сіздерге, иә? Міне мынау схема. Схема көрініп тұр. С заты мен бром суы әрекеттескенде мында мынау С заты, мынау бром суы. Мында күміс бар ма вообще? Жоқ. Күміс жоқ. Сондықтан да күміс жоқ. Сондықтан да бізде А жауабы 100% бола алмайды. Өйткені номер 4-ші реакцияда күміс туралы вообще әңгіме жоқ. Бұл бірінші. Екінші, С жауабы да бола алмайды. Неге? Өйткені оқушылар бізде Б затынан, яғни Б затынан пикринг қышқылын алады. Ал С затына бромды қосқанда пикринг қышқылы шықпайды. Ал Б затынан біз С затын аламыз. Түсінікті ғой? Сондықтан да бізде А және С варианттары 100% алып тастаймыз. Сонда трибром анилин және трибром не қалды бізде? Фенол қалды. Фенол. Иә, трибром фенол және анилин қалды. Енді егер де жалпы тұнбалардың түсін сапалы реакцияларды жаттасаңыздар, бұл екеуі де ақ тұнба. Сондықтан да біздің жағдайымызда әрине бағанағы бірінші 26-шы сұрақтағы қара тұнба деген жауап сразу атпады. Оған біз қайта ораламыз. Біз әлі нақты жауабын білмейміз, бірақ точно А мен С екенін білеміз.
Енді қараңыздар. Сыз атын алуға болмайтын реакция дейді. Ал енді давайте мынау 28-ші сұраққа келейік. Сыз атын алуға болмайтын реакция дейді. Ал енді мыналардың барлығында ортақ не бар? Қай реакция жүрмейді деп ойлайсыңдар? Жалпы өздерің мынау үш реакцияның қайсысы жүрмейді деп ойлайсыңдар? Бізде атмосферада азот неше пайыз? Нөл бүтін Ойбай, жоқ, народ, жетпіс сегіз ағай. атмосфера ауадан тұрады, иә? Ауа ол азоттан тұрады, ол 78%. Ана нөл бүтін деген А, екі бәсе, иә. пайыз. Народ, ешкім естімесін. Оттегі бұл 21%. Көмір қышқыл газы шамамен не? 0,03%. Себе көмір қышқылын айтамыз 0,03%. Өмен сатасыз Сондықтан да азот пен азоттың арасында бізде неше байланыс бар? Үш байланыс. Бұл ой. химиялық инертті зат, иә? Сондықтан да бізде азотпен әрекеттеспейді. Сонда нақты бізде С реакция шіреді. Яғни мәтінге түк те қатысы жоқ. Азот ол органикалық заттармен тікелей не істемейді? Әрекеттеспейді. Сондықтан да бізде С жауабы атпадай. Ал қалған реакциялардың барлығына назар аударсаңдар, бізде не шығады бізде? Барлығында анилин шығады. С6H5 не шығады? NH2, яғни бұл анилин шығады. Сонда сендер жаңағы мәтіннің не екенін түсінбесеңдер де, ABC-ның не екенін түсінбесеңдер де, біз номер 28-ші сұраққа қарай отырып, С затының не екенін біле аламыз, анилин екенін біле аламыз. Өйткені барлық реакцияда, бірінші реакцияда, А-да да, Б-да да, С-да да бізде не шығады? Анилин шығады. Анилин. Анилин шығады. Енді номері сонда 28-ді біз С екенін тауып алдық. Өйткені біз уже түсіндік басқа реакциялардың барлығында анилин шығады. Не? Бұл түсінікті ғой. Біз 28-ге С деп жауап бердік. Ал енді жаңағы 26-шы сұраққа 27-ші сұраққа қайта оралайық. 27-ші сұрақта бізде екі вариант қалған. Бізде фенол деген вариант қалған және анилин деген вариант қалған. Енді С затын Финалмағай. анилин екенін түсінсек, С заты броммен әрекеттескенде не шығады? Броманилин шығады. Сонда 27 не болады екен? Б болады. Түсіндіңдер ма логиканы? Иә. 27 Б болады. Енді 26-шы сұраққа келейік. 26-шы сұраққа. Енді өздерің жақсы білесіңдер деген ойдамын. Органикада амин тобы, яғни органикада, енді мынау С заты бізде С6H5 NH2 болды ғой. Иә. Органикада амин тобы бұл негіздік қасиет көрсетеді. Ал негіздік қасиет көрсететіндер лакмустың түсін қандай түске бояйды оқушылар? Көк түске Көк. бояйды. Түсінікті ғой? Сонда біз Иә. обратно келе жатырмыз. Жаңа бізге мыналар в целом айтарлықтай керек болып жатқан жоқ. Контекстінде керек болып жатқан жоқ. Біз просто сұрақты дұрыс талдау арқылы, дұрыс бағалау арқылы біз контекстсіз сұрақтардың жауабын тауып алып жатырмыз. Номері 29-шы сұрақ. Енді 250 грамм Т затын тотықсыздандырғанда 140 грамм С заты алынды дейді. Өнімнің шығымының массалық үлесі дейді. Назар аударсаңыздар, зенин реакциясы деген бұл нитробензолдан не алу? Анилин алу реакциясы. Сондықтан да бұны әрине білу қажет. Т затымыз бұл нитробензол С6H5 NO2. Одан С заты анилин С6H5 нені алып тұр? NH2-ні алып тұр. Әрі қарай, мынауымыз біздің 250 грамм, мынауымыз X1. Мынауымыз әрине 123 жаңылмасам, мынауымыз 93 болу керек. Осы жерден X1-ді тауып аламын. Ол үшін не істеймін? Әрине, 250-ді көбейтем 93-ке, бөлем 123-ке. Сонда менде 189,02 шығады. Ал енді 189,02 бұл неше пайызды құрайды оқушылар бізде? 100 пайыз. Жайды. А бізге 140 граммды тап деп тұр. Бұл X2. Шығын барын алған есеп. Сонда 140-ты бөлем нешеге? 189-ға. Сонда 74% шығады. Бұл А жауабы. Сұрақ бар ма? Жоқ. Номер 30. Массасы 183 грамм. Б заты 34 грамм А затымен әрекет түсінеді түсірген С затына бром суын қосқанда түсірген Е затының шығымы 70% болса оның массасы дейді. Не деген есеп мынау? Б заты естеріңде болса бізде бұл фенол. Фенол. С6H5OH. Неге? Өйткені фенолды азот қышқылын әрекеттестіру арқылы не алуға болады? Пикрин қышқылын. Пикрин қышқылы. Қазір мен мәтіндегі әрбір заттың не екенін түсіндіріп беремін сосын сендерге. Фенол стрелка не болады? Броммен әрекеттескенде әрине С6
сыз аты, сыз атын алып тұр ғой. Сыз атын алып тұр, сыз атын немен әрекеттегенде бізде сыз атынан ез аты жаңа естерінде болса H2 бромне үшесі үйленген NH2 болған. Мынауымыз 383, мынауымыз X1. Мынауымыз бізде 94 эмері жаңылмасам, мынаның эмері 330. Осы жерден X1 тапсаңыздар, 183-ті көбейтемін. 330-ға 183-ті көбейтемін, дұрыс айтады. бөлесіз 94-ке. 330-ға бөлемін 100. Просто 94-ке, просто 94-ке. Сонда 642-де 446. Оны көбейтемін 0-ге. Өйткені шығымды 70% ойша 100-ге бөліп аламыз. Егер x оң жағында болса көбейтеміз деп жаңа айтқан болатынбыз, иә? Сонда қанша болады екен? 449,7 грамм шығады. Бұл x1. Екінші аммиак арқылы шығарып көрейік. Аммиак. NH3 азаты бұл аммиак. Стрелка. C6H2 бром үшеселенген NH2. Мынауымыз енді біздің 34. Мынауымыз X1. Мынауымыз біздің 330. Мынауымыз әрине 17. Осы жерден X2-ні тапсаңыздар, 34-ті көбейтеміз. В общем, 660 шығады. 660. 660 деген вариант сіз пісаймыз. Неге? Бұл әрекеттесуші заттардың біреуі артық мөлшерде алынған есеппен шығынға арналған 2B деңгейінің есебі қосылып С деңгейінің есебін беріп тұр. Сондықтан да бізде мәні үлкенді сіз пісаймыз. Есепті мынау бойынша шығарамыз. Енді мында жауап қате, 449-да 7. Мен сіздерге дұрыс нұсқасын жібердім. Егер сіздер өздеріңіз тапсырған нұсқаны қарасаңыздар, ішінде 450 деген нұсқа бар. Сол да жауап дұрыс. Мына жерде енді дұрыс жауап өкінішке орай жоқ. Сұрақ бар ма? Сонда қарап тұрсаңыздар, контексттің бізде үшеуі, төртеуін алуға болады екен, иә? Біреуі енді С деңгейінің есебі болады. Егер С деңгейінің есебін шығара алмасаңыздар, әрине бір балды бұл жерден жоғалтсаңыздар айтарлықтай не емес. Сонымен фосфор бізде мында 0, тотығу дәрежесі мында плюс 5. Ал 0-ден плюс 5-ті алсаңыздар, минус 5 электрон шығады. Минус. Ал электронды беретінді біз не деп айтамыз? Тотықсыздандырғыш деп айтамыз. Сонда фосфор бізде не болады? Тотықсыздандырғыш болады. А1 болады. Енді мынау егер ТСШ болса, оған қарама қарсы мынауымыз не болады деген сөз. ТТ. Қатысы. Қатысы. Бұнда Б не болады? Б3 болады. Енді детский сұрақ. Бұнда да сәйкестендіруге арналған тапсырманы да оқушылар. Жалпы сәйкестендіруге 5 тапсырма келеді. Оның екеуі А деңгейі, екеуі Б деңгейі, біреуі С деңгейі. Сонда сендер бұл жерден де 8 балл аласыңдар деген сөз. Мынау сұрақ енді қиын сұрақ емес. Иә? Тотықсыздануды А деңгейінің сұрағы. Дальше. Көп атын спирттермен сәйкестендіріңіздер дейді. Бізде назар аударыңыздар, нөмірлейміз, иә? 1, 2, 3, 4. Бізде 2-де және 3-те не бар? 2-де, 3-те гидроксил тобы бар, иә? Сондықтан дұрыс жауап әрине А3 болады. А3 болады. Неге? Өйткені бұл бутан диол 2, 3. Ал мында 1, 2, 3, 4. Мында 2-де және нешеде бар? 1-де және 3-те бар. 1, 3 деген бұл екінші вариант. Қарап тұрсаңдар көрдіңдер ме? А деңгейі деген сөз сұрақтар бәрі прямой қойылады. Ата, тап, тотықтырғышты тап деген сияқты. Көрдіңдер ме? А деңгейінің сұрақтар прямой қойылады. Жауап тез тауып аласыңдар. Енді минералдардың атауымен сәйкестендіріңіздер. Мынау да айтарлықтай қиын сұрақ емес. Егер минералдардың аттарын жаттасаңдар, әрине бұл да қиын емес. Мынау фосфоритие, мынауымыз корунд, мынауымыз не болады? Әк сүті. Сонда А1 болады. Мынаны біз күйдіргіш натр деп айтамыз, иә? Мынауымыз сильвин, ал мынауымыз жаңағы креолитіміз, иә? Сонда Б болады. Б деп бұл Б3 болады. Көріп бара жатқан мұнда қиын ештеңе жоқ. Номер 34 сұрақ. Реакция өнімдерін сәйкестендіріңіздер дейді. Оқушылар, мен сендерге ең оңай лайфхакты көрсетейін. Ең оңай лайфхак. Жалпы күкірттің топ номері қандай? Алтым ағай. Алты. Алты. Алты жұп па, тақ па? Жоқ әрине. Алтыдан қандай кіші жұп сандар бар? Екі. Төрт. Екі. Алты, Иә, төрт екі, төрт, және бір. екі бар. Алдарына плюс қоямын. Сонда плюс алты, плюс төрт, плюс екі. Мен мынаны жақсы қалып қоямын, бірақ қазіргі таңда мектеп бағдарламасында жалпы неде университетте кездестірген жоқпын, по крайней мере. Күкірттің плюс екі болатын тотығу дәрежесі бар қосылыстар мектеп бағдарламасында точно жоқ. Сондықтан біз оны жақсы қалып қоямыз. Жалғыз тұрса 0 болады. Алтыдан 8-ді алып тастаймыз, сол кезде оның теріс тотығу дәрежесі шығады. Неге 8? Немесе Өйткені
8 топ бар бізде иә, 6-тан 8 алсақ минус 2. Мынау күкірттің бүкіл тотығу дәрежелері мүмкін болады. Плюс 6, плюс 4, 0 және минус 2. Енді қараңдар, минус 2-сі бұл тотықсыздандырғыштық қасиет көрсетеді. Ал плюс 6-сы ол нені көрсетеді? Тотықтырғыштық Тотықтырғыш. қасиет. Түсінікті ғой? Түсінікті. Иә. Ал енді бұдан, ал мынау аралықтар әрі тотықтырғыш, әрі тотықсыздандырғыш болады деген сөз. Бұл қайсысы қандай жағдайда қандай қасиет көрсететінін анықтауға арналған лайфхак. Ал енді өнімді қалай табамыз? Оқушылар, өнім всегда естерінде болсын, ортасындағы шығар. Қазір түсінікті болу үшін мен сендерге мыналарды жазып көрсетейін. Мысалы қаранды. Бізде мынау SO, мысалы SO2 дейміз. SO2 бұл төртінші топқа сәйкес келеді. SO2 ол RO2, мында күкірттің тотығу дәрежесі плюс 4. Ол мынаған сәйкес келеді. Күкірттікі плюс 4, мынаған SO2 сәйкес келеді. Ал H2S'теki күкірттің тотығу дәрежесі минус 2. Бұны түсініп отырсыңдар иә? Сонда мынауымыз H2S. Значит, өнімдері екеуінің ортасындағы болады. Сонда мынау S 0 деген оған не сәйкес келеді? Просто S сәйкес келеді. Сонда SO2 мен H2S әрекеттескеннен не түзіледі деген сөз? Күкірт түзіледі деген сөз. Түсіндіңдер ма? Түсінікті. Сонда бізде Б-ға не сәйкес келеді деген сөз? Б-ға 1 сәйкес келеді деген сөз. Түсінікті? Жақсы. Ал енді екінші жағдай. Бізде мына жерде не беріліп тұр? SO3 беріліп тұр. Мына жерде мынау плюс 6 ғой. Енді плюс 6-ның арасында, плюс 6 мен плюс минус 2-нің арасында екі мән бар. SO2 және S бар. Біз уже S-ті қолданып қойдық қой. Сондықтан дұрыс жауап SO2. SO2 болады. Сонда A2 болады. Түсіндіңдер ма? Дұрыс, дұрыс талдасаңдар жауапты табу қиын емес. Дальше. Былай дедім. Қосылыстарды атаулары мен олардың формуларын сәйкестендіріңіз дейді. Натрий селитрасы деген бұл әрине не? Натрий нитратын айтады, иә? Натрий нитраты. Каустикалық сода деген бұл натрий гидроксидінің дәстүрлі атауы. Б деп отырмын. Б4 болды. Сұрақ бар ма? Жоқ. Дальше. Бейтараптану реакциясы. Бейтараптану реакциясы деген оқушылар күшті қышқыл мен күшті негіздің арасындағы реакцияны айтады. Мынау А жауап атпадайды, өйткені ол тұз. Б жауап атпадайды, өйткені мынау тұз. С жауап келеді, өйткені мынау күшті қышқыл, күшті негіз. Д жауап атпадайды, тұз. Е жауап келеді, и Ф жауап атпадайды, өйткені тұз. Бейтараптану деген тағы қайталап айтамын, күшті қышқыл мен күшті негіздің арасындағы реакция. Әлсіз қышқыл, әлсіз негіз қатысса ол бейтараптану реакциясына жатпайды. Келесі ацетиленмен әрекеттесетін зат дейді. Ацетиленмен әрине әрекеттес, кешірім өтінемін, әрекеттеспейтін дейді. Әрекеттеспейді әрине біздің жағдайымызда С жауап. Қалған бәрі әрекеттеседі. Мында тесте жазып көрсетсең, С2H2 оған сутекті қоссаңыздар әрине бізде не шығады? С2H6 шығады иә? С2H2-ге 2 бром 2-ні қоссаңыздар әрине С2H2 бром 4 шығады. С2H2-ге қосамыз H хлорды, нәтижесінде С2H3 хлор шығады. С2H2-ге қосамыз аргентум 2 оны, нәтижесінде естерінде болсын С2 аргентум 2 деген тұнба түзіледі. Қосу H2 не қалады? H2O қалады. И соңғысы C2H2-ге қосамыз H2O-ны. Бұл кімнің реакциясы деп аталады оқушылар? Кучеров реакциясы иә, естеріңде болса. Немесе өтпесеңдер алдағы уақытта өтесіңдер. Нәтижесінде ацетальдегид шығады. Сонда тек қана бізде С реакциясы сәйкес келмейді. Әрі қарай. Номер 38. CO2 әртүрлі бейметалдардың арасындағы байланыс не болады? Оқушылар, ковалентті, полюсті. Иондық. Әртүрлі. Ал металл мен бейметалдың арасындағы не болады? Иондық болады. Иондық. Бірдей бейметалдардың арасындағы ковалентті полюс. Полюсіз. Сонда дұрыс жауап А, С және не болады екен? Д нұсқалары. Номері 39-шы сұрақ. Протондық теорияға сәйкес катионды қышқылдар дейді. Давайте біз білмей ақ қояйық протондық теория не екен. Бірақ катион дегеніміз не оқушылар? Металлға ғай натрий ма? Катион деген ол не вообще? Олар оң зарядталған бөлшектер, Плюс. иә? Ал Иә, плюс анионлар зарядталған. олар теріс зарядталған. Теріс. Сонда қайсысы точно бола алмайды? Б жауабы, С жауабы және Ф жауабы ол. F. Өйткені өйткені катионға жатпайды. Және Е жауабы бола алмайды. Неге? Өйткені протондық теория деген оқушылар
ол сутекті береді деген сөз. Ал натрийда ол сутек жоқ. Сондықтан бізде сутек бар, екі қосылыс бар. А және не болады? Д болады. Оқушылар, жалпы мектеп бағдарламасында үш теория бар. Льюис, Ариенис, Прэнстед, Лоури. Бұны жақсылап қарап алыңдар. 10 күн, 10 тақырып чек-листі бар ғой ақылы каналда, химия оңай каналында. Сонда протондық, қышқылдық негіздік теориялар деген тақырып бар. Соны қарап алсаңыздар, бұл тақырып бойынша ұбт-дағы любой сұраққа жауап бере алатын боласыздар. Көздерің жұмып тұр. Номер 40-шы сұрақ, Құдай бере саған олиум. Біз олиумды лайфхакпен шығарып үйрендіген. Давайте енді осыны талдап тастайық. Сонымен бірінші әрине H2SO4 05 SO3-тегі SO3-тің үлесін тауып аламыз. Ол үшін біз не істейміз? SO3-тің MR-і 80. Оны көбейтеміз 05-ке. Өйткені алдында 05 тұр. Көрдіңдер ме? Оған қосамыз 98. Ол H2SO4-тің MR-і 98. Оған қосамыз 05 көбейту нені? 80-ді. Сексен. Яғни міне мынаны. Арасында көбейту болғанымен оны қосамыз. И шыққан саны 100%-ға көбейтеміз. Ну, сұрақ тетіске. Сонда басқаша 40-ты бөлеміз 138-ге, көбейтеміз 100-ге. Сонда 29% шығады екен. 29%. Ары қарай біз не деп жазатын едік? Олиум деп жазып алатынбыз иә? SO3-іміз неше пайыз біздің? 29%. Ал H2SO4-іміз? 29-дан 160 сандар қанша? жетпіс бір ағай иә 71 пайыз. 29-ды көбейтемін 1,225-ге, сөйтіп 71-ге жетпіс бір не қосамын қосамыз? қосасыз 71, сонда 106 бүтін не? 525. Әрі қарай екінші этап. Омега 1 көбейту М1 қосу омега 2 көбейту не? М2 тең омега 3 көбейту омега сонда 40% етінді алу керек, оны теңдіктің оң жағына жазамыз. Сонда 400 көбейту 20% қосу. М2-ні біз білмейміз. Көбейту неше? 106 жүз 525 тең 40 көбейту M1-іміз 400, ал M2-іміз белгісіз. Осы теңдеуді шығарамыз енді. Мынау жаңылмасам 8000 қосу 106,525 тең 16000 қосу 40 M2. M2 40 M2-ні теңдіктің сол жағына өткізе ме? Сонда қанша? 66,525 M2 тең мына жерде M2 бар әрине. Тең 8000 болады. Өйткені 16000-нан мынау 8000-ді алып тастадым. Сонда Иә. M2-ді тапсақ 8000-ді бөлеміз нешеге? 66,525-ке. Сонда қанша шығады екен? Есептеп жатқан қазақ бар ма өзі? Қазір ағай. 120,3 шығады екен. Дұрыс жауап F болды. Сұрақ бар ма? Сондықтан оқушылар, алдағы уақытта тағы да бір қайталап көрсетіп кетейін сіздерге түсінікті болу үшін. Обязательно алдағы уақытта бул блокпен жұмыс жасаймыз. Бул блок дегеніміз сонымен не? Бул блок бұл әрине кітаптағы әрбір сендер тапсырып отқан әрбір сұрақ бойынша толық ақпарат ала аласыздар. Міне көріп тұрсыздар ғой да бул блокты. Міне Яғай. иә, осы жерде мысалы жаңағы 40-шы сұрағымыз бұл олиумге арналған есептер. Бұл С деңгейінің есебі. Және бұл 11-ші сыныптың 48-ші параграфында бар. Сол жерден оқысаңыздар болады. Қышқылдық негіздік теория 11-ші сынып 49-ші параграф А деңгейі дейді. Көрдіңдер ма? Прямой кітапта жазылып тұр деген сөз. Химиялық байланыс зат құрылысы А деңгейі 10-ші сынып 10-ші параграф. Ал кейіндер Б деңгейі 77-ші параграф 10-ші сынып. Сонда сендерге бәрі доскональ уже ссылкалары бәрі жазылып тұр. Сендерге просто осы инструкция бойынша осы Google-тың айтқанын істеп сол тақырыптарды оқып қайталап дәптерлеріңе жазып шықсаңдар болғаны. Түсінікті ғой? Сондықтан да біз алдағы уақытта есептер шығаруда бастаймыз. Сондықтан сендерде қазіргі таңда үш түрлі дәптер болу керек. Бірінші 15 балдық чек-листке арналған біз күнделікті тақырыпты өтіп жатқан чек-лист. Екінші нұсқа талдау дәптері. Үшінші не? Есептер шығару. Сондықтан нұсқалардың әрбір түсінбей жүрген есептеріңді бәрін жеке жеке талдап істеп отыруларың керек. Біз студент кезде бір профессор айтатын. Жақсы оқитын студентте бір сабаққа бірнеше дәптер бар деп. Ал оқымайтын студентте барлық сабаққа бір дәптер бар деп. Сондықтан да егер ОБТ-дан жақсы балл алғыларың келсе бір пәннен бірнеше дәптерлерің болу керек. Общий тетрадь болып бір жағында биология, ортасында математикалық сауаттылық, соңғы жағында физкультура болып тұрмай.
яғни дұрыс айтасыз иә түсінікті ғой. Сондықтан да иә. сондықтан да жақсылап дайындық үшін барлығы жүйелі болу керек. Жүйелі жұмыс жасайсың, жақсы нәтижеге жетесіңдер. Ал бір жазғандарың бір парақта, екінші жазғандарың біреудің дәптерінің ортасында қалса, сол білімдерің де солай болады. Түсінікті ғой? Иә, яғни Сынақтарың бар ма, түсіндім. оқушылар ма? Жоқ, бәрі түсіндім. Жақсы. Жақсы түсіндірдіңіз. Сау болыңыздар. Онда біз ертең тағы да сабақ өтеміз. Біз химия марафонының негізінде шығынға арналған есепті лайфхакпен шығарып үйренеміз. Жақсы? Иә, яғни сау болыңыз.